Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы кестесіне сәйкес 2026 жылы Құрбан айт 27 мамырға сәйкес келеді. Дәстүр бойынша мереке 3 күн 27-28-29 мамыр аралығында атап өтіледі. Құрбан айт жыл сайын әр түрлі күнге сәйкес келеді, өйткені оның уақыты мұсылман күнтізбесі хижра бойынша анықталады. Құрбан айттың негізгі мәні рухани тазарумен, қайырымдылықпен және мұқтаж жандарға көмек көрсетумен байланысты. Бұл күні мұсылмандар құрбандық шалып, етті 3 бөлікке бөледі: отбасына, туыстарына және қолдауға мұқтаж жандарға. Бұл жақынға қамқорлық жасау мен әлеуметтік әділеттілік идеясын айшықтайды. Расында құрбан сөзі жақын болу, жақындау деген ұғымды білдіреді. Бұл шынайы ниет пен Аллаға деген сүйіспеншілікті паш ететін мейрам. Ұлық мерекенің тәрбиелік мәні мен мағынасы осында жатыр. Қасиетті Құранда Хаж сүресінің 37 аятында: ұмытпаңдар, олардың еті де, қаны да ешқашан Аллаға жетпейді. Оған жететін нәрсе жүректеріңізге ұялаған тақуалықтарың, шынайы ниеттерің делінген. Ал ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, адам баласы құрбан айт күні құрбан шалудан өзге амалымен Аллаға жақындаған емес, деп бұл күндері Аллаға ұнамды әрі ең сүйікті амал құрбан шалу екенін жеткізген. Бір сахаба ардақты пайғамбарымыздан, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, құрбан шалудың сауабы жайлы сұрайды. Сонда Алла елшісі, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, құрбанның әрбір қылы үшін бір сауап бар деп жауап береді. Сахаба тағы да: уа Алланың елшісі, шалынған құрбандық мал қой болса, сауабы қандай болады деп сұрағанда пайғамбарымыз, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, оның әрбір тал қылы үшін де бір сауап бар деп жауап қайырған екен. Айт күндері азда болса садақа беріп, қараусыз қалған қарттарға, жетімдер мен көп балалы отбасыларға көңіл бөлу сауапты іс. Құрбан айтты, яғни мереке күнін ең әуелі айт намазын оқумен бастаймыз. Айт намазын оқу пайғамбарымыз Мадина қаласына көшіп барған жылы уәжіп етілген. Адам құрбандықты өз қолымен бауыздағаны абзал. Өйткені бұл құлшылық амал. Сондықтан құрбандық ғибадатын кісі өзі орындағаны жақсы. Жәбир мынадай риуаят жеткізген: мен құрбан айт күні пайғамбармен бірге болдым. Ол кісі құрбан айт құтпасын айтып болған соң мінберден түсті. Оның алдына бір қошқар әкелінді. Пайғамбар малды өз қолымен бауыздап: бисмиллахи, Аллаху акбар. Бұл менің және менің үмбетімнен құрбандық ете алмағандардың атынан деп құрбан шалды. Мал бауыздай алмаған жағдайда қасапшының жанында тұрып, өз көзімен көргені дұрыс. Себебі пайғамбарымыз қызы Фатимаға: құрбандығына куә бол. Өйткені құрбандықтың ең алғаш тамған қанымен барлық қате кемшілік кешіріледі деген екен. Құрбандыққа түйе, сиыр және қой, ешкі де жарайды. Бұдан басқа мал түрлері құрбандыққа жарайтындығы жайлы пайғамбарымыздан және сахабалардан жеткен хабар жоқ. Құрбандыққа жарайтын малдың сипаты жайлы Бара бин Азиб: Алла елшісі біздің арамызда тұрып, 4 нәрсе құрбандыққа жарамайды: соқырлығы анық мәлім соқыр мал, ауру екені анық көрініп тұрған мал, ақсақ тоқсақ мал және жілік майы тым аз арық мал деген екен. Құрбандық мал сою науқандық шарасы емес. Бұл халықтың ынтымағын нығайтып, елдің ауызбіршілігін күшейте түсетін айтулы мереке. Бұл Алла тағаланың бізге тарту еткен мерекесі. Алла тағала бірлік пен татулықты басты тірек еткен халқымызды айттан айтқа, құлшылық ғибадатпен, молшылық берекетте жете беруге жазсын. Тәуелсіз еліміздің егемендігі баянда, мұратымыз асыл, дұғамыз қабыл болғай.